О. Кабинетің жақсы екен. Иә, Айжан ханым осы бөлімді берді. Кел, отыр. Жайғас. Сенен рұқсат сұрамай сені бұдан жайға салдым. Иә, күшті, бірақ әйел группқа жетпейді. Шай, кофе? Кофе. Мынау зауыттың жалпы құрылымы туралы жоспар. Енді үй салсақ тек Назым ханымның құрылыс материалдарын пайдаланады екен. Енді зауыттың сызбасы мен шығыны жақсылап жасасақ болған. Бәрі осыған байланысты болып тұр. Еш көрінді бұрша. Қазір ақ береміз. Мына жақтың екі қондырғы орналастыру керек пе? Жоқ, тағы біреу бар. Желдеткіш жүйесі көрсетілген сызба қайда? Міне? Жақсы жоспар. Өз істедің бе? Қоқыс жинайтын қойма мен шикізат қоймасын ғимараттың екі шетінен орналастырған дұрыс. Бұл жерде метеорологиясы бар. Осы болу керек. Жақсы. Жел шығыстан батысқа қарай соғады. Демек қойманы зауыттың оң бүйіріне орналастыру керек. Сонда қоқыс иісін ауаға таратпайтын да мүмкіндік бар. Дұрыс айтасың, мен оны ойламаппын да. Осы жерде энергияны үнемдесек болады. Қалай? Егер сен күн мен жел энергиясын пайдаланамын десең, желдеткіштердің орналасуы өте қолай. Иә, бірақ мен оны инвесторға айтпадым ғой. Ертең айтып көр. Бұл шығынды азайтар. Жақсы. Сметаң кіріш. Қазір қосатын жерлерім бар еді, соны жазып алайын. Назым, сен бағана кофе әкелемін дедің бе? Қазір. Рахмет. Бір жерің ұрып тұрған жоқ па? Смета, міне, қатты өзгеріс болмайтын шығар, иә? Қазір біраз қаржыңды үнемдеп көрейік. Қойма мен принтер орнын жаңағыдай жаза берейін бе? Иә, мына жерден қарасам болады.